Сәлем достар, сіздермен бірге Нұрекесін. Біз бүгін гонка ойнайтын боламыз. Енді бізде көптен бері бір аптадай видео шықпай кетті. Ода түрлі себептер болды. Астанаға бардым, Алматыға, Ақтөбеге барып келдім. Сондықтан видео шықпай жатыр. Бүгінгі ойын бізде гонка. Ал енді біз гонкадан кеттік, бастаймыз. Менде кішкене тамам ауырып тұр. Және де үйде кісілер бар, сондықтан жайлап сөйлеп. Енді енді кеттік, көп сөйлемей. 7-ші орындағынан озды қалды, кетіп жатыр. Ё-ма, мына машина жёсткий машина ғой. Біз, короче, бес мынау мен дейтін мына ойынды тек бір-екі күн ойнадым, болды. Онша көп үйренген жоқпын. Ойнап білмеймін әзірше. Біз 5 круг айналамыз қазір, достар. Скороспен, скороспен, скороспен. Мен екінші орында кетірмін, мә, чем мына қазір біреуді құлатып кетейін ба? Біреуді құлатып кетейін ба? Мә, мен, мә, мен де біреуді құлатамын деп өзім ойлап қалдым. Қазір, достар, қорықпаңыздар. Әлі бізде уақыт бар. Круг бар, уақыт та бар, круг та бар. Қазір мына екінші орын. Мен қазір, мен екінші орында кетірмін. Төртінші орында кетірмін, короче. Қалшы, қалшы, чемобак. Қазір мен екінші орынға жетіп аламын. Уайымдамаңыздар, қазір мен екінші орынға жетіп аламын. Мә, мен бірінші орын. Ой, екеуі қалды. Мә, ана 12-ші орынға келдік уже айналып. Тө, бля, анау қазір мешіт сала. Қалшы, чемолар. Мыналар менімен жарысып қояды еще. Мына сіздер, мына оң жаққа қарасаңыздар, оң жаққа қарасаңыздар, бұл мына машинаны нелер көрсетіп тұрады, жизнь ма дейтін еді, ал дейтін еді. Солар көрсетіп тұрады. Көп рет соғыла берсең, көп рет соғыла берсең, бұл машина жарылып кетеді. Көп рет соға берсең, е, оны қатты жіберіп қойып, қатты бассаң ұшып кетеді бар ғой. Е, қойшиш, е. Қоймайды дейді. Мен жарысам дейді, мен. Атақты гонкашымын ғой, мен гонка. Е, әрті бәрі кетеді екен. Ана машина ұшырып жіберіп кеткен. Анда, мынау ұша ма екен? Е, ана ұшпайды босқа. Босқа не, скорость құртпайын. Андай, мына БМВ-лардың арты биік қой, солар ұшады екен. Бірінші орында келдім. Қазір тағы да бір рет ойнап жіберейік. Мынаны екінші орын болды. Мен енді машинама машина таңдайық. Мынау 500 теңге. Мынау 2000 теңге. Біз енді 500 теңгенің машинасын аламыз. Міне, енді біз бастаймыз, кеттік. Тағы да бір матч ойнап жіберейік. Біздің видеомыз бітеді. 5 круг бірінші орынға приз 200 доллар. Мә, мына машина да мықты екен. Мә, мына машина да мықты. Ё-моё, мына машина ұшады ғой, ё-моё. Сет, мына машина жынды машина, мынау жынды. Ана БМВ-лар бар ма? Жигули ма? БМВ ма? Соның артынан соқсаң ұшып кетеді ғой. Ей, ей, контуч. Е, қайда? Скоростьпен бас шеш. Ей, ана екеуі қырылып кетті. Бір БМВ бар ма? БМВ ма, қандай? Бір БМВ ұқсайтын машинаның артына соқсаң ұшып кетеді ғой. БМВ-ны. А, міне, міне, алда кеткен сондай машина бір Жигули сияқты асты биік. Иномаркалар. О, кетті. 47-ші нөмірлі тоқтатып тастадым. Тоқтат. Мен қазір неше, мен, мен қазір, мен 8-ші нөмірлімін. Екінші орында 27 нөмірлі. Үшінші орында 26 нөмірлі жатыр. Е, менде бір ошибка болды, жақсы. Е, менде управление жоғалтып алдым. Үшінші круг болып жатыр бізде. По-любому жете алмайды кеттім. Мен қазір 23 нөмірліге жете аламын. Енді арнада осындай гонка шығады. Өте керемет гонка. Ой, мынау қасқа не істеп жүр? Былайына скотч жинап алсын. 8 нөмірлімін. 52, мынау BMW ма? BMW ұқсас машина ма? Мынау қандай машина? Я, мынау машиналар әртүрлі машина екен. Кетшіш, кетшіш, ё-ма. Не, бірінші орында емессің, деді, жаға басып. Бұл бірінші орында болмаса да не адамды итеріп, ә? Е-мое. Мен қазір алдымен қазір алтын түсірмеу керек, алтын. Алтын түсірмеу керек. Ой, мынаны ұшыра алмай қалдым. Тағы да бір машина бар ма? Андай асты биік жаңағыдай. Сондай машина күшті. Артынан соққанда ұшып кетеді. Мә, менде қазір жасамай жатыр. О, рахмет, ұшып жібергеніне. Скоростьпен. О, міне мен бірінші орын алдым. Бірінші келді нөл сегізінші. Блоки тоғыз мың алты жүз алпыс үш дейді. Тапты эхит. Ой, зәтіні. Жақсы. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Ұнаса лайк басыңыздар, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Сау болыңыздар, достар.